Түркістан облысы аумағында полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы мен Кентау қалалық полиция басқармасының полиция қызметкерлері есірткінің заңсыз айналымына қатысты жайтты анықтады. Яғни Кентау қаласы көшелерінің бірінде ВАЗ автокөлігі заңсыз қосымша дыбыс орнатып, полицейлерге бағынбай құқық бұзушылық жасаған. Алайда полиция қызметкерлері орта жастағы азаматтың бұл іс-әрекеттеріне бейжай қарамай құқық бұзушыны тоқтатып тексеріс жүргізді. Тексеру барысында тәртіп сақшылары автокөліктің артқы жағынан 5 дана полиэтилен пакетіне салынған және 24 дана сіріңке қорабына салынған есірткіге ұқсас затты тәркілет. Осылайша алынған заттарға сараптама тағайындалып, нәтижесінде жалпы салмағы 5 келі болатын марихуана екені белгілі болды. Аталған жайты полицейлер Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабы есірткі психотроптық заттармен сол тектестермен өткізу мақсатынсыз заңсыз жұмыс істеу бойынша тіркеп, сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізуде. Түркістан облысының тәртіп сақшылары тыйым салынған есірткі саудасымен айналысу, жалпы есірткіге қатысы бар жайттар заң алдында қаттан жазаға тартылатын ескертеді. Сараптама қорытысына сәйкес тәркілен алынған заттар жалпы салмағы 5 килодан астам кептірілген марихуана деп берілді. Аталған жайт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігімен қозғалып, тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда күдіктінің бас шарасы қамауда.